Орал қаласында қош келдің, жаңа жыл, жаңа белес, жаңа арман атты мемлекет басшысы атынан жаңа жылдық шыршасы ұйымдастырылды. Дәстүрлі шараға облыс әкімі Нариман Төреғалиев қатысып, Қазақстан Республикасы президенті атынан бүлдіршіндерге арналған жаңа жылдық құттықтауын жеткізді. Мерекелік шыршаға қатысушы балалардың әрқайсына ақшалай сертификат және энциклопедиялар мен тәтті сыйлықтар табысталды. Толығырақ тілші бейне материалында. Облыс орталығында өткізілген президент шыршасына бұл 9-13 жас аралығындағы ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар, аз қамтылған және көп балалы отбасылардан шыққан балалар мен даму мүмкіндігі шектеулі оқушылар қатысты. Әрине, сонымен қатар оқуда, спортта және шығармашылық немесе қоғамдық өмірде табысқа жеткен 200 бала қызықты ұйымдастырылған шараның куәсі болды. Сыршаны айналып, бибилеп, ән салған балғындардың жүздері жарқын, көңілдері керемет екендігі аңғарылып тұрды. Облысымыздың әр ауданынан келген оқушылар тамашаны көріп, сыйқырлы әлемде жүргендей болды. Әр баланың жаңа жыл қарсаңында ерекше сыйлық күтері анық. Шараның мақсаты бақытты балалық шақтың базарын сезініп, көңілдерін көкке көтеру болатын. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың атынан мектеп оқушыларына арналған жаңа жылдық шырша тойына облыс әкімі Нариман Төреғалиев қатысып, бүлдіршіндерді мерекемен құттықтады. Жаңа жылда бәріңе мол игілік пен жарқын болашақ тілеймін. Балалық шақтарың базарлы, өмірлерің ажарлы болсын. Жаңа жылда армандарың орындалып, тәуелсіз елімізбен бірге өсіп, өркендей беріңіздер. Жаңа жылымыз құтты болсын. Іс-шара мерекелік концертке ұласып, балалар ертегілер еліне саяхаттады. Президент сыршасының атауы айтып тұрғандай, елертең жастарды отан сүйгіштік рухта тәрбиелеуге бағытталған. Еліміз бойынша бір мезгілде өткізілген ертеңгілікте 2023 жылдың символы қоян, музыкалық сүйемелдеумен танымал мультфильмдердің кейіпкерлері, аниматорлар және балалар шығармашылық ұжымдарының қатысуымен театрландырылған қойылымдар көрсетілді. Қазақстан Республикасы президенті атынан жаңа жылдық жасыл шыршаға қатысушының әрқайсысына ақшалай сертификат пен сөмке толы кітаптар және тәтті сыйлықтар табыс етілді. Жаңа жылдық шыршаға арналған барлық осы сыйлықтар мемлекет басшысының атынан сіздерге бүгін табыс етіледі. Жаңада мен айтып кеттім, мемлекет басшысы біздің балдарымыз үшін барлық жағдайды жасап жатыр, бұл балалар жылы деп жаңа айтып өттім. Сондықтан да балаларға аса құрмет деген осы. Бүгінгі жаңа жылдық шыршада сіздердің әрқайсыңызға жалпы сомасы 100 000 теңгенің көлемінде сыйлықтар беріледі әрқайсыңызға. Осының барлығы да біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың атынан. Осыны сіздер ұмытпаңыздар дегім келеді. Жаңа жылда жақсы табыстармен елімізді де өздеріңіздің ата-аналарыңызды қуанта береді деген сенімдеміз. Жаңа жыл құтты болсын. Балалардың бақытты балалық шағы жолындағы әрбір берекелі бастамаға қуанатынымыз анық. Президент шыршасындағы балғындардың шат күлкісі, қуанышты жүздерін көріп, үлкендердің де көңілі марқайды. Мемлекет басшысының сыйлығы, Айыз ата мен Ақшақардың думанды жүргізуі бәрі-бәрі балақайлардың балалық шағындағы естен кетпес сәтті күн болып қалары анық. Оны біз өздерімен сұхбаттасқанда да аңғардық. Жаңа жылдық ертеңгіліктен керемет әсер алған қатысушылар мемлекет басшысына алғыс сезімдерін білдірді. Осы жылдың жаңа жылы маған қатты ұнады. Сыйлықтары да мені жақсы қарсы алып, шығарып салып жатыр. Енді келесі жылы да осындай жақсы жаңа жыл болады деген ойдамын. Баршаңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Бәріңізге рахмет айтамын. Мұнда 6 жылдан келдім. Маған бүгінгі президент шыршасы, шарасы ұнап жатыр. Мұнда өнер көрсеткен адамдардың өнерлері керемет, бәрі шетінен талантты. Және осы шараны өткізген біздің президентімізге алғыс айтамын.
Şara barısında okuşlardı öngürdün tanımal tulgaları Danyar Eleusinip, Änşiler Rayım, Jani Ержан Максим Бүйне құттықтауларын ekran arkılı joldat. Президент Сыршасы мемлекет басшысы жариялаған биылғы балалар жылы шеңберінде ұйымдастырылғанын атап өткен жөн. Ұлықпан Ереу, Алтынбек Тынышқалиев, Айдос Қисымов, Ақ Жайық телеарнасы.